мұғалімдер емтиханының екінші секторы. Бірінші сұрақ. Әрбір ағзаны сәйкес бейімделуімен сәйкестендіріңіз. Яғни бізде ағза берілген және бейімделуі берілген оның. Әрбір дұрыс жауапқа бізде 0.5 ұпайдан беріледі. Біріншісі, келейік, мұнда ағзалар, мұнда оның бейімделулері. Жапырақтарын түрін өзгерту арқылы булануды азайтуға бейімделген. А, значит, бұл жерде бізде ксерофиттерді айтып тұр, иә? Шөлге бейімделген. Енді варианттардың ішінен қарасақ, бізде тура осыған сәйкес келетін, ну, жалпы өсімдіктер мұнда екі ақ жерде берілген. Қызыл балдыр, балдыр ол суда тіршілік етеді. Соответственно, бұл бізде агава болады. Дұрыс жауап. А. Бұршақ тұқымдас өсімдіктермен селбесіп тіршілік етеді. Бұршақ тұқымдас өсімдіктің тамырымен селбесетін бұл бізде бактериялар болатын. Ол түйнек бактериялары. Демек, мына вариантта кетті. Ол бізде екіншісі С болады екен. Ағзалардың біреуі екіншісінен қоректік орта немесе қорек көзі ретінде пайдалануы. О. Демек, қорек көзі ретінде пайдаланатын болса, демек, бұл паразиттер туралы айтылып жатыр. Демек, варианттардың ішінде паразиттер бізде тек қана маса эктопаразиттерге жатады. Демек, дұрыс жауап Е. Бір аймақта тіршілік ететін түрлер бір-біріне әсер етпей, өз бетінше тіршілік етуі. Демек, бұл бізде қарым-қатынастың нейтрализмге жатады. Бір-біріне мүлдем қатысы жоқ ағзалар. Ол дұрыс жауаптың ішінде F-қа келеді. Тиын мен бұлан. Дұрыс жауап F. Ылғалдың жетіспеуіне бейімделген жануар. Так, жануарлардың ішінде бізде кесірткелер. Иә, дұрыс жауап келеді. Ол Б. Өздері еріп жүрген жануарлардың тамағының қалдықтарымен және олардың паразиттерімен қоректенеді. Біреу бар, ол ұшқыш балықтар. Ұшқыш балықтар судағы басқа акула немесе дельфиндердің қасында жүріп тіршілік етеді. Яғни олардың жүзуінің арқасында бұлар энергияны аз жұмсап, олардың қасында жүзіп жүреді барлығы. Демек, бұл бейімделуді біз ұшқыш балықтарға береміз. Бір жауап Д. Соңғысы қалды. Соңғы қалған вариантты да алсақ болады, бірақ оқиық. Шашыраған жарықты ұстайтын арнайы пигменттері болатын ағза. Демек, бұл бізде шашыраған жарықты ұстайтын деген сөз, бұл жерде бұл судың төменгі қабаттарында тіршілік ететін ағзалар. Бұл бізде қызыл балдырлар. Екінші сұрақ, сізге келесі қорек тізбек берілді дейді. Міне, сізге қорек тізбек. Так, оның астында берілгені бірінші. Бізде қандай данылар бар? Бұл қорек тізбекте күн сайын барыс, яғни бір барыс, күн сайын екі тау ешкісімен қоректенеді. Немесе, төрт құсты жейді. Ал сәйкесінше төрт құс әр қайсысы 6 жұлдыз құртпен қоректенеді. Берілгені әр құс 6 жұлдыз құртпен қоректенеді. Күн сайын барлығы, яғни біздегі төрт құс 24 жұлдыз құртты қорек етеді. Ал бұл жұлдыз 24 жұлдыз құрт болса, әр қайсысы немен қоректенеді? 24 жұлдыз құрт бір бұтамен қоректенеді. Немесе екі ешкі де екі ешкі бір бұтамен қоректенеді. Бірақ мұнда айтқан нәрсе, жұлдыз құрты бар бұталарды ешкілер жемейді. Сәйкесінше, мына екеуі бір-бірімен араласпайды деген сөз. Екі бұтаны бөлек-бөлек жейді. Жұлдыз құрттар бөлек, и ешкілер бөлек. Бұл бізде берілуі. Енді осыған байланысты үш сұрақ берілген. Біріншісі. Бұл жануарларда тіршілік ететін аймақта күн сайын тау ешкілер мен жұлдыз құрттар теңдей 750 кішкентай бұталарды қорек етеді. И 750 бұталар өседі. Олар қорек ететін. Азық түлік тізбегіндегі әрбір жануардың санын есептеңіз. Яғни мына кестені біз толтыруымыз керек. Бұл жерде кестеде бір жауап берілген. Ол 750 деген сөз. Яғни біздегі бұталардың саны белгілі 750 бұта бар. Енді бұл 750 бұтаны теңдей қоректенетінін біз білдік мына жерден. Демек 750 болатын болса, оны теңдей екіге бөлеміз. 375-тен қорек етеді. Енді әр 375 бұтаның әр бұтаны 24 жұлдыз құрты жетінде білетін болсақ, демек 375-ті біз 24-ке көбейтуіміз керек. Ол қанша шығады? Ол 9000. Демек, жұлдыз құрттардың жалпы саны 9000. Ал енді жұлдыз құрттардың санына табу арқылы біз құстардың санын анықтай аламыз. Оны қалай? Бізде әрбір құс 6 жұлдыз құрттан жетінеді. Демек, 9000-ды 6-ға бөлеміз. Сонда құстардың саны шығады, ол 1500. 1500 құс бар. Енді тау ешкілерін табайық. 375 бұтаны неше тау ешкі жетінен, әр бұтаны 2 тау ешкіден жетін есептесек, демек 375-ді 2 көбейтеміз, 750 бізде тау ешкілері бар. Таптық. Тау ешкісінің саны 750, ал құстардың саны 1500. Осы арқылы біз барыстың санын анықтаймыз. 2 тау ешкіні бір барыс жейтін болса, 750 тау ешкісін қанша барыс жейді? 375. А 1500-ді енді біз қаншаға бөлеміз? 4-ге бөлеміз. Сәйкесінше нешеге болады?
бұл да бізде 375-тен тура келеді. Демек, бізде жалпы барыстың саны неше болды? Ол 750. Соны данныйларына жіберіп толтырайық. Барыс саны қалды бізде 750 барыс бар екен. Енді екінші есептің екінші сұрағы қолданатын энергияға байланысты. Яғни 10%-дық ережеге сәйкес бұталардың, яғни алғашқы бұталардың қанша пайыз энергиясы екі барысқа жетеді. Егер олардың біреуі таулы, ешкілерге толы аймақта тіршілік етеді, ал екіншісі болса, құстарға толы жерде тіршілік етеді. Яғни бір барыс құспен, екінші барыс ешкімен қоректенеді дейді. Мына бір суретке қайтып келсек болады. Яғни бастапқыда 100% энергиясы бар. Егер оны 10%-дық ережеге сәйкес ешкілер қоректенетін болса, оның денесінде сақталады 10%. Ал барыстар оның ішінде қоректенеді неше пайызын? 10%, бері қарай 1% болып өтеді. Демек, ешкілермен қоректенетіндерде 1% энергия денесінде сақталады екен. Яғни ол тауда тіршілік ететіндерде 1%. Ал далалы аймақта тіршілік ететіндер бастапқы 100%-дың 10%-ы құрттарға өтеді, оның 1%-ы құстарға өтеді, ал барыстарға болатын болса 0.1% өтеді. Демек, құстармен қоректенетіндерде энергия сақталады 0.1%. Үшінші сұрағына көшейік. Климаттың өзгеруіне байланысты жазда аптап ыстық, көктем мен күзде жаңбыр жауды, күн суық болды. Сонымен таудағы бұталардың 40% жойылды. Енді көшкін жүруіне байланысты барыстар басқа жаққа қоныс аудара алмауын мүмкін деген ескерсек, қанша қызыл кітапқа енген барыстар жойылып кетті? Так, бұның жауабы бірінші болып, біз бұталардың саны нешеуі жойылғанын анықтауымыз керек, яғни 40%-ын табуымыз керек. Немесе, одан да оңай жолы, егер бұталар 40% жойылса, сәйкесінше онымен қоректенетін тау ешкілерінің де 40% жойылды, сәйкесінше барыстардың да 40% жойылып кетеді. Демек, біз тура барыстардың 40%-ын тапсақ жеткілікті болады. Оның үшін бірінші есепке қараймыз. Барыстар бізде жалпы 750 еді. Оның 40%-ын табу үшін біз не істейміз? Пропорция құрастырсақ болады. Яғни бастапқы барыстың саны 750, ол 100% болатын болса, біз табуымыз керек 40%-ын. Енді бұл есепті шығарып көрсеңіздер, 40% нешеге тең болады? Ол 300-ге. Демек, жауабы 300 болады. 300 барыс жойылады. Үшінші сұрақ. Жасуша циклының келесі фазаларының әрқайсысы үшін хромосома жиынтығы гаплоидты немесе диплоидты екендіктерін толтырыңыз. Сондай-ақ хромосомалар репликациясы бар немесе репликацияланбаған күйін көрсетіңіз дейді. Яғни біз мына кестені осындай әріптермен толтыруымыз керек. Яғни бөліну циклына қарай. G2 дейді, мына жерде біз G1 дейді. Бірінші соны анықталайық. G1 бар бізде, S бар, G2 бар. Бұл бізде интерфазаның кезеңдері. Бірінші G1-де ол өсу жүреді, жасушаның өсуі. G2-де, яғни синтездік тұр. Бұл жерде енді жасуша екеселенуі жүреді, репликация жүреді. И G2-де бізде тағы да ары қарай репликацияланған, бірақ тағы да өсу жүреді. Кеттік. Бірінші G2 дейді. Получается, G2-де уже мына жерде не жүрген? Екеселену жүрген и репликацияда жүріп болған. Сондықтан бұл жерде не деп қоямыз? D екеселенген диплоидты және репликацияланған деп қоямыз. Миоздың метафаза 1-де, яғни ол жерде де интерфазадан кейін жүреді, ол интерфаза жүреді, яғни миоз 1-де. Мұнда да репликацияланған, яғни метафазада әлі хромосомалар екіге бөлініп кеткен жоқ и әлі диплоидты. Митоздың профазасында да турасында интерфаза жүріп, интерфазадан кейін профаза басталған, репликацияланған и диплоидты. Миозық телофаза 2 дейді, уже миоз 2 болатын болса, мұнда не жүрмейді, уже интерфаза жоқ. Сондықтан мұнда репликацияланбаған деп жазамыз. Және хромосомасы телофаза болатын болса, ең соңғы фаза мұнда уже гаплоидты болып келеді. Ал G1-де болатын болса, бұл бізде интерфаза, яғни митозда да, миозда да диплоидты болып тұрады алғашқысы, бірақ әлі репликация жүрмеген. Сондықтан осылай белгілейміз. Төртінші сұрақ. Генетикалық есеп. Сұр қауырсында әтеш және ұқсас фенотипі бар тауықтан 15 сұр, 6 қара, 8 ақ балапан шықты. Соған байланысты біз бірінші сұраққа жауап берейік. Балапандардың қауырсын түсі тұқым қуалаушылықтың қай заңына сәйкес? Енді қарасақ, бізде ата-анасы, яғни әтеште тауықта сұр болды, бірақ балаларында сұр, қара және ақ шықты. Яғни бұл жерде белгілер ажырады. Демек, тұқым қуалаушылықтың бұл ажырау заңына сәйкес келеді. Яғни егер есеп ретінде шығарып көрсек, бұл бізде сұр болды екеуі де, яғни гетерозиготалы деген сөз, томсдоминанттылық.
бізде бір вариант жады, екі вариант, екінші вариант сұр, и үшіншісі ақ. Мына жерде сандарына қарасақ, ең көпі сұр болып тұр. Міне, и ақ және қара. Яғни белгілер бізден істеді, мұнда ажырады. Екінші сұрақ, сұр әтеш пен қара тауықтың ұрпақтарынан не шығады? Сұр әтеш бізде мынау, ал қара тауық, бұл қара бізде полностью доминантный, иә? Мына тауық. Бұлардың ұрпақтары қалай болады? Демек, бұдан дастырсақ, мұндай екі ғана вариант шығады. Демек, 50% ол сұр, 50% ол қара болады. Бұл жерде бізде фенотиптерін сұрап тұр, сондықтан 50-де 50 деп жазсақ болады, немесе 1-ге 1 деп жазсақ болады. Разница жоқ. 2-де 2 деп жазсаңыздар да дұрыс жауап болады. 5-ші сұрақ, ферменттерге байланысты, ферменттердің жұмысына байланысты дұрыс немесе қате тұжырымдаманы бос орынға белгілеңіз. Так, true false қой, мына жерге бетеп шығу керек. Ферменттер организмдегі химиялық реакцияны жеделдететін ақуыз катализатор. Иә, дұрыс, катализатор бұлар. Реакция кезінде өзгереді, жұмсалады. Жоқ, дұрыс емес, бұлар ешқандай өзгеріссіз қалады. Ферменттер субстраттарын, яғни әрбір фермент тек бір белгілі бір реакцияны ғана катализдейді. Иә, бұл дұрыс. Ферменттер әртүрлі pH және температурада жұмыс істей алады дейді. Жоқ, бұлар жұмыс істей алмайды. Және әмбебап дейді. Жоқ, әмбебап дейміз. Демек, бұл да қате. Соңғысы, ферменттер химиялық реакцияның жылдамдығына әсер етеді, бірақ соңында өнімдерді өзгертпейді. Иә, бұл да дұрыс. Алтыншы сұрақ. Төрт сүзілудің қазіргі кезде ең негізгі критерийі. Бұл біздің Эдеконг кітабында да бар сұрақ. Төрт сүзілудің жалпы төрт критерийін айтады. Соның ішінде бізде ең негізгісі қазіргі кезде ол генетикалық критерий. Генетикалық. Жетінші сұрақ. Белгілі болғандай, жарық сүйгіш өсімдіктерде фотосинтездің ең жоғары жылдамдығына шығу үшін жарықтану деңгейі 70%. Ал ауа температурасы 30 градус болса жеткілікті. Бұл берілгені осыған байланысты біз мына екі сұраққа жауап беруіміз керек. Біріншісі, ауа температурасы 40 градусқа көтерілгенде бұл өсімдік биомассасы қалай өзгереді? Биомассасы кемейді. Себебі температура көтерілсе, тыныс алу да күшейеді, нәтижесінде биомассасы азаяды. Ал тыныс алу нәтижесінде көмірқышқыл газы атмосферада артады. Демек, бізде осы екеуін белгілейміз, астын сызамыз. И оның негізгі себебі не болады? Тыныс алудың жоғарылауы. Немесе жиілеуі деп жазсақ. Екінші сұрақ. Жарықтану деңгейі бізде неше пайыз болса жеткілікті дейді? 70% дейді. Ал мұнда 75% көтерілгенде биомасса қалай өзгереді дейді? Биомасса өзгеріссіз қалады. Оның себебі бұл 70%-те жарықтану деңгейі неге шығып қояды? Платоға шығып қояды. Платоға шыққан. Яғни 70%-те ең жоғары болады деді ғой бізде мына жерде. Жарықтану деңгейі болса жылдамдығына міне ең жоғары фотосинтездің жылдамдығына 70%-те жетіп қояды дейді. Демек, одан ары қарай қанша процентке көбейсе де фотосинтездің жылдамдығы артпайды. Демек, бұл кезде биомасса өзгеріссіз қалады. Сегізінші сұрақ, адамның циклазалық жүйе белсенділігінің өзгерісіне әкелетін жағдайлардың тәртібін реттіліктен орналасуымыз керек. Міне, астында бізде берілген әріптермен тұр. Оны біз мына ең астындағы кестеге қоюымыз керек. Осы жерге реттілікпен қай процестен кейін қайсысы жүретіндігі. Так, мұны бұл процесте бірінші болып гормон рецепторға әсер ету керек. Гормонның, демек, рецептормен байланысы. Яғни бұл бізде басқару жүйесіндегі тақырып жасуша ішілік реттелуге жатады, екінші сигналдық жүйе. Демек, гормон рецепторға әсер етеді, жасушаның қабырғасында ол бірінші болып кетеді. Демек, бір С. Демек, сіз қояйық. Екіншісі, енді гормон рецепторға әсер еткеннен кейін не түзіледі? Гормон рецептор кешені түзіледі. Және ол G нәрі өзінің конформациясын өзгертеді. Демек, бұл бізде екіншісі Е. G нәрі өзінің конформациясы өзгергеннен кейін ол GS нәрі өзі GTF кешенімен, G нәрі өзі конформациясы өзгергеннен кейін ол GDF-ті GTF-ға айналдырады. Демек, үшінші бізде D кетеді. Енді GDF GTF-ге айналды. GTF кешені ары қарай не істейді? Бізде осы G нәрі өзімен бірге қосылып, ол аденин циклазаны белсендіреді. Демек, төртіншісі бізде аденин циклазаны белсендірілуі жүреді. Аденин циклаза белсендірілгеннен кейін не болады? АТФ-тан СМФ түзіледі. Демек, 5 бізде СМФ-тың түзілуі, ол бізде F-ті жүреді. СМФ-тан кейін не болады? Бұл СМФ-іміз барып А протеин киназаны белсендіре бастайды. Демек, ол бізде 6. Қайсы болды? 6 Б. Сонымен, белсендірілген
А протеин киназа бұл басқа ферменттер мен нәруыздарды фосфорлайды. Демек, мұнда уже ай тұрады. Фосфорлағаннан кейін нәруыз ферменттердің функционалдық белсенділігі өзгереді. Яғни бұл А протеин киназа оларды фосфорлағаннан кейін өзгереді. Қай жағынан өзгереді? Ол жұмысын артуы мүмкін, немесе тежелуі мүмкін. Бұл неге байланысты? Ең басында бұған әсер еткен гормонға байланысты. Яғни ол белсендіре ма қандай да бір жұмысты, немесе төмендетеді ма. Демек, бізде 8H. Бұл жерде мүлдем жауапқа кірмейді. Ол G. 9-шы сұрақ. Бұл жерде біз эндокринолог дәрігеріміз. Эндокринолог дәрігер болып, және бізге келген 55 жастағы кісінің анализін талдап беруіміз керек. Ол кісі анализ тапсырған. Қандағы қантқа байланысты. Сонымен біздің қолымызда анализ бар, яғни аш қарынға қант мөлшері. Мұнда қарасақ, нормасы бар, оныкі төмен. Екінші тоқ қарынға тапсырған кезде, мына нормасы оныкі жоғары. Демек, аш қарынға төмен, тоқ қарынға жоғары. Және астында заключениесі бар, яғни зертхана қорытындысы. Ол бойынша бізге мынандай қорытынды жазылған. Енді ол кісі түсінбегендіктен, біз эндокринолог дәрігер болғандықтан бізге алып келіп беріп тұр. Не жазылған мұнда? Соны біз талдап беруіміз керек. Талдап беру үшін астында бізде жырнымен, қарамен боялған терминдердің анықтамасын төменге жазуымыз керек. Енді оны сіздер барлығын бір-бірден жазасыздар, мен жалпы түсіндіріп өтейін. Так, біріншісі, не жазылған? Гипергликемия. Гипергликемия. Гипер деген сөз, ол жоғары және қан. Қанның құрамындағы жоғары көмірсудың болуы бұл гипергликемия деп аталады. Оны мына жерден байқасақ болады, міне, тоқ қарында қанттың мөлшері жоғары тұр. Яғни мұнда гипергликемия. Екіншісі, ол біріншісі кетті. Екіншісі гликозурия. Гликозурия. Гликозурия дегеніміз бұл глюкозаның зәрмен көп шығып кетуі. Яғни аш қарында қарасақ, қант төмен, демек оның көп бөлігі не істеп тұр? Зәрмен сыртқа шығып тұр. Демек мұнда гликозурия. Мұнда жазу шарт емес, оны астына жазып кетсеңіз де болады. Үшінші термин, ол бізде глюконеогенез. Глюконеогенез. Бұл не деген сөз? Глюконеогенез қанда глюкоза жетіспеген кезде нәруыздардан глюкозаның синтезделуі. Ол глюконеогенезге алып келеді. Ал келесі термин бізде ол кетонурия. Кетонурия. Кетонурия кетон топтарының көбеюі қанда. Кетон топтары неден пайда болады? Ол майлардың ыдырауынан пайда болады. Яғни қанттың жетіспеуінен май ыдырауы жүргізеді, сондықтан кетонурия көп байқалады. И бесіншісі, бұл бізде инсулин. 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 Инсулин бұл ұйқы безінен бөлінеді, және қанда қанттың мөлшерін реттеп отыратын гормон. Алтыншы, ол инсулин резистенттілік. Инсулин резистенттілік. Бұл не деген сөз? Инсулин бұл екі түрлі жағдай болуы мүмкін. Біріншісі, инсулин гормоны құрылымы бұзылған. Құрылымы бұзылған. Сондықтан ол әсер ете алмайды, қанттарды ретте алмайды. Демек, жасушаның мембранасына дұрыс әсер ете алмайды. Сондықтан инсулин даже бізде бөлінгеннің өзінде ол әсер ете алмайды. Екіншісі, инсулин құрылымы нормальны. Мұнда құрылымы бұзылған. Мұнда екіншісі, бұл рецепторлар. Рецептор. Яғни жасушаның сыртындағы рецепторлардың, яғни инсулинді гормонын қабылдайтын, онымен байланысатын рецепторлардың құрылымы бұзылуынан инсулин жасушаға әсер ете алмайды. Соның нәтижесінде бізде инсулин резистенттілік пайда болады. Ал ең соңғысы, жетінші термин, бұл соматостатин. Бұл соматостатин деген гормон, бұл именно инсулиннің синтезделуіне алып келеді. Демек, осы болса ғана инсулин дұрыс синтезделеді, болмаса инсулин синтезделмейді. Оныншы сұрақ бізде сперматогенезге байланысты. Демек, гаметалардың түзілуіне байланысты. Осындай сурет көрсетілген, и суретке байланысты біз үш сұраққа жауап беруіміз керек. Бірінші сұрақ, хромосома жиынтығының форматын жазуымыз керек бөлінудің әр кезеңінде. Екіншісі, бұл суретте көрсетілген миоз немесе митоздың жалпы түзілудің қай фазасы екенін көрсетуіміз керек. Жалпы көрсеткіш жеткілікті. Үшіншісі, бұл бөліну кезіндегі жасушалардың атауын жазуымыз керек. Маңызды емес, қайсысын бірінші бастасақ, главное, мына кестеге біз дұрыс толтырсақ жеткілікті. Біріншісі бізде мынау жоғарыда көрсетілген, екінші сұрақтан бастайық. Бұл бізде митоз. Митоз, яғни мыналарда да 46 хромосома, олар бөлінген жасушаларда да 46 хромосомадан болады. И мында да 46 хромосома. Митоз жолымен бөлінді. Бұл бізде
сперматогония болды біріншісі. И потом ары қарай төмен қарай кетті. Мына бізде миоз. Миоз процесі басталды. Бұл миоз 1. Ары қарай миоз 2. Миоз 2 процесі. И мында біз енді хромосомалардың жиынтығын жасатын болсақ, мында миоз 1 де уже 23-ке азаяды. Ары қарай осы 23. 23. Енді бірінші, мында енді бірінші сұраққа жауап бердік, то есть екінші сұраққа жауап бердік біз. Мында енді бірінші сұраққа жауап берейік. Бірінші сұрақта бастапқыда бүкіл жасушалардың енді хромосома жиынтығын айтайық. Басында митоз кезінде бүкіл хромосома жиынтығы мында қанша болды? 2N, 2C. Яғни хромосома жиынтығы ол диплоид, және хроматидаларда екеуден орналасқан. Ары қарай, енді мында интерфаза жүрді, миоз басталмай тұрып. Мында енді хромосомалар жиынтығы екі еселенеді. Яғни хромосомасы диплоидты жиынтық, бірақ уже 4C болады. Яғни хроматидалардың екі еселену нәтижесінде. Ары қарай бізде не кетеді? Бірінші миоз бөліну нәтижесінде тура мынау бізде екі есе азаю керек. Яғни 46-тан 23-ке түсу керек. Демек, мұнда неше болады? 1N, 2C. Хромосома жиынтығы гамплоидты. Сонымен бұл бірінші бөліну. Ал екінші бөліну нәтижесінде бізде екі ортада интерфаза жоқ, сондықтан бұл NC болады. Демек, хромосома жиынтығы гамплоидты және бір хроматидадан тұрады. Әр бөлімде осылай өзгереді. Бұл біз қай сұраққа жауап бердік? NC форматына жазу керек, ол бірінші сұраққа жауап берді. Енді бізде қалды үшінші сұрақ. Ол әр бөліну аймақтарына гаметалардың атауын жазуымыз керек. Мысалы, екінші реттік сперматоцит. Так, бірінші бізде митоз процесінде сперматогония жүрді. Одан кейін түзілген жасушаларды, демек, мына жасушаларды біз бірінші реттік сперматоцит деп атаймыз. Сперматоцит. Ал бұл миоз 1 рет бөліну нәтижесінде түзілген жасушаларды біз екінші реттік сперматоцит деп атаймыз. Ал соңында түзілген мына 4 жасушаны, толық жеткен 4 жасушаны біз сперматида деп атаймыз. Сперматида. Енді бұл жетілгеннен кейін сперматозоид болады. Сперматозоид жасушаларына айналады. Демек, біз 3 сұраққа да жауап бердік. 11-ші сұрақ. 11-ші сұрақта біз табуымыз керек. Ол ағзалардың арасында қарым-қатынас түрін жазуымыз керек. Мұнда бірінші бізде не көрсеткен? Ол таңқыш аян мен актинияның қарым-қатынасы. Бұлар өздері жеке-жеке тіршілік ете алады, бірақ бірге тіршілік етсе бір-біріне пайда келтіреді. Сондықтан бұл факультативті, яғни симбиоздың ішінде бір-біріне пайда келтіреді, бірақ бір-бірінсіз тіршілік ете алады. Оны біз кооперация деп атаймыз. Кооперация. Екіншісі, бұл да симбиоздың түрі. Бұл бізде қына өсімдігі берілген, байқағандарыңыздай. Қына өсімдігі бұл симбиоздың ішінде мутуализмге жатады. Мутуализм. Бұл кооперацияның айырмашылығы, бұлар бір-бірінсіз тіршілік ете алмайды. Ну, точнее, саңырауқұлақ балдырсыз тіршілік ете алмайды, егер бөліп алсақ. Үшіншісі, бұл да симбиоздың бір түрі, бұл бізде комменсализм. Мұнда мутуализмде плюс-плюс, екеуді бір-біріне пайда, мұнда комменсализмде плюс-ноль. Не үшін себебі? Мұнда ұшқыш балықтарға пайдалы, себебі акула жүзген кезде суды жарып жүзеді. Сол кезде оның қасында, бауырында, қанаттарының астында, үстінде ұшқыш балықтар жүреді. Бұлар энергияны солай үнемдейді, бұл акулармен бірге жүзу арқылы. Демек, бұны біз не деп атаймыз? Комменсализм. Келесі бізде ситуациялық сұрақ, яғни биология сабағында, қосымша сабағында бір оқушы ішкі құрылысын көре отырып, лимфа жүйесіне көзі түсті, яғни қызықты, и соған байланысты бірнеше сұрақтар қойды. Так, бірінші сұрақ. Мұғалім, лимфа жүйесінің қызметі қандай? Лимфа жүйесінің қызметі ол ұлпа сұйықтығын тазартып, яғни залалсыздандырып деп жазсақ та болады. Тазартып, оны қанға қайтарады. Қанға қайтару. Ну, бұл жалпы жауабы. Өзгертіп, өз сөзіңізбен де басқаша жазсаңыз болады. Ну, осылған келу керек бірақ. Қызық екен, ал бұл лимфа сұйықтығы неден түзіледі? Лимфа сұйықтығы ол ұлпа сұйықтығынан түзіледі. Ұлпа сұйықтығы. Ұлпа сұйықтығынан түзіледі. Енді үшінші сұраққа келейік. Мәселен, бұл сұйық лимфа тамырларына, бұл сұйықтық лимфа тамырларына қалай өтеді? Енді оны мен мына жерге сіздер сөзбен жазсаңыздар болады, ал мен суретін салып көрсетейін. Мысал үшін, мұнда жасушалар тобы. Демек, бұл жасушалар тобы ұлпалы деп түсінсеңіз болады. Мына жасуша арасындағы кеңістік ұлпа сұйықтығы. Енді мұнда келеді мынау лимфа тамыры. Лимфа тамырын біз білеміз, ол
вена қан тамыр сияқты оның қақпақшалары болады ішінде. Ол қақпақшалар бір жақ қарай ғана ашылады, сондықтан ішіндегі сұйықтық ол бір бағытта ғана қозғалады. Яғни тек жоғары қарай немесе тек жүрек бағытында ғана қозғалады. Енді бұл басында мынау лимфа тамырларының ұшында қапшығы болады. Ол қапшықтары жиырылу арқылы сұйықтық лимфаға қарай ағып өтеді. Мынау лимфаның қапшықтары. Демек, бізде мұнда бұлшықеттер орналасқан. Бұлшықеттердің жиырылу нәтижесінде іштегі сұйықтық бір бағытқа қарай қозғалады, и екінші жағынан сұйықтық ішке қарай тартылады. Оны сіздер пипеткамен, пипетканың жұмыс істеу механизмін түсінсеңіздер болады. Яғни пипетка тұрады, оның басында мынандай бір резеңке болады. Осы резеңкені қысу арқылы біз сырттағы сұйықты пипетка арқылы ішке сорып аламыз. Тура соны мына төңкерілген түрі. Яғни осылай өтеді. Қалай өтетінін сұрап тұр, біз қысқаша осыны түсіндіре аламыз. Келесі сұрақ, зиянды заттарды жоюға қандай жасушалар қатысады? Мұнда бізде екі түрлі жасушалар бар. Ол лимфоциттер және лейкоциттер. Осы жасушалар қатысады. Лимфа сұйықтығы үздіксіз сүріліп отырса, оның барлығы денемізге қайда кетеді дейді. Ол ешқайда кетпейді, ол қан айналым жүйесіне қайтарылады. Қан айналым жүйесіне қайтарылады. Қай жерде? Ол жүрек тұсында. Оң жақ құлақшаға келетін вена, үлкен вена, үлкен қуысты төменгі және жоғары қуысты венаға барып лимфа сұйықтығы құйылады. Ол қан арқылы қайтадан ұлпа сұйықтығына келеді. Солай осы сұйықтық айналып жүреді. Соңғы сұрағы, лимфа, егер лимфа тамырларында сұйықтықты айдайтын жүрек сияқты оның органы болмаса, ондағы сұйықтық қалай қозғалады? Ол бізде бұлшықеттердің жиырылуы арқылы қозғалады. Бұлшықеттің арасында бұл тамырлар орналасады, и бұлшықет жиырылған кезде ішіндегі сұйықтық бір бағытқа қозғалады. Бұлшықет арқылы, и екіншісі бар, ол өкпедегі төмен қысымға байланысты. Өкпе қысымына. Осы екеуіне байланысты болады. 13-ші сұрақ, бізде нефронның құрылысы, бүйректің ең кіші өлшем бірлігі. Ондағы сандар берілген, соған байланысты біз атауларын төменге жазып шығуымыз керек. Біріншісі бізде ол нефрон капсуласы берілген, оны капсула деп жазсақ болады, немесе Bowman капсуласы. Bowman капсуласы. Екіншісі оның ішіндегі капиллярлар шумағы. Яғни бұл жерде бізде бірінші реттік капиллярдың шумақталуы жүріп жатыр. Сондықтан бірінші реттік капиллярлар шумағы. Үшіншісі, яғни капиллярға келетін қан тамыр бізде артериолалар. Артериола. Қандай артериола? Бұл алып келетін. Одан кейін төртте тоже артериола, бірақ бұл алып кететін артериола. Артериола алып кететін артериола. Так, 5-ші болатын болса, енді Bowman капсуласынан кейінгі сұйықтық мынау бізде проксималды өзекшелер. 5 проксималды өзекшелер. Проксималды өзекшелер. Проксималды өзекшелерден дальше енді бізде төмен қарай түседі. Бұл бізде генли ілмегі, сондықтан 8-ді жазып кетейік. Бұл бізде генли ілмегі. Генли ілмегі. Генли ілмегінен кейін жоғары көтеріліп, ол 6-ға қарай барады. 6 бізде дисталды өзекше. Дисталды өзекше. Дисталды өзекшеден кейін соңына барып құяды, бұл жинақтағыш түтікше. Ол бізде 7. Жинақтаушы түтікше. Одан кейін соңғы 9-да бұл капиллярлардың екінші реттік шумағын көрсеткен. Біріншісі бізде Bowman капсуласының ішінде еді. Екіншісі осы генли ілмегі проксималды дисталды өзекшелердің сыртын қаптайды. Сондықтан 9 бұл екінші реттік капилляр шумағы. Капиллярлар. 14-ші сұрақ. Бұл жерде түрлі жануарлардың жүрек құрылысы ерекшелігін көрсеткен. Соны біз кестеге жазуымыз керек. Бізде типтері берілген, соған қарай үш нәрсені толтыруымыз керек. Олардың кластары, и олардың жүрек қуыстары, и ерекшеліктері егер болса. Так, ұлулардың үш класы бар екен. Демек олар бізде біріншісі бауыр аяқтылар. Одан кейін қос жақтаулар. Және бас аяқтылар. Бұл аяқтылардың үшке бөлінеді. Бұл шаян тәрізділер, өрмекші тәрізділер және бунақ денелер. Хордалардың 5 класы бар. Олар балықтар. Біріншісі қос мекендер. Жорғалаушылар. Құстар. И соңғы сүтқоректер. Ең астына графаны сіздерге толтырып қойдым. Себебі мына ортадағыларды қалай толтыру керек екендігінің бір үлгісі. Так, бауыр аяқтыларда олардың жүректер екі қуысты болады.
бір қарынша, бір жүрекше. Сөзбен жазсаңдар болады, немесе осы осы. Жалпы қысқартып жазу үшін осылай жаздым мен. Құшақ таулардың жүрегі үш қуысты, екі жүрекше и бір қарыншадан тұрады. Плюс мұнда бас аяқтыларда, оларда да тура осындай үш қуысты болады, екі жүрекше мен бір қарыншадан тұрады, бірақ ерекшелігі бар бұның. Оның желбезек жүрекшесі бар, көмекші екі желбезек жүрекшесі болады. Бұл олардың айырмашылығы. Енді буын аяқтыларға келейік, шайын тәрізділерде. Оларда жүректің қуысы 5 деп жазамын, себебі бұл 5 бұрышты жүрегі болады. Ал өрмекші тәрізділер мен бунақ денелерде оларда бірнеше қуысты болады. Сондықтан сызық қалдырам, бірнеше қуысты. Ал жалпы үшеуіне де тән құрылыс ерекшелігі, оларда жүректер қарынша, жүрекше деп бөлінбеген, олардың барлық камералары бірдей болып келеді. Бұл олардың ерекшелігі. Одан кейін балықтардың екі қуысты, бір қарынша, бір жүрекше. Қос мекенде үш қуысты, екі жүрекше, бір қарынша. Жорғалаушыларда үш қуысты, екі жүрекше, бір қарынша. Ерекшелігі бар олардың жартылай пердесінің болуында. Құстарда тура сүтқоректілермен бірдей, төрт қуысты, ол екі жүрекше мен екі қарыншадан тұрады. Соңғы сұрақ, 15-ші сұрақ, бұл бізде тәжірибе. Тәжірибе мақсатында ол екі бірдей өсімдікті алды, соны оның бірінші сулап, екі ыдысқа салды. Ол екі ыдыстың біреуіне дымқыл мақта немесе майлық салды, ал екіншісіне көп мөлшерде тек су құйды. 4-5 күннен кейін ыдыста қандай өзгеріс бар? Және оның себебі. Екі нәрсе жазуымыз керек. Бұны сөзбен жазсаңыздар да болады, немесе мен қысқаша суретін салып көрсетейін. Бізде екі ыдыс бар. Екі ыдысқа алғашқыда істедік, біреуіне біз екіншісіне көп мөлшерде су құйдық, ал біріншісіне біз майлық немесе мақтан салдық. Майлық немесе мақтан салдық. Және екеуіне бірдей суланған дәнді салдық. Енді нені байқадық мұнда? Қандай өзгеріс бар екендігін? Бірінші ыдыста тұқым өнеді. Өзгеріс осы. Екінші ыдыста тұқым өнбейді. Себебі неде? Себебі бірінші ыдыста сулап салған екен, сулау кезінде тұқым өну үшін су керек. Себебі онда органикалық заттардың ыдырауы үшін, оны пайдалану үшін. Демек, сосын астына мақта салу себебі арасына мақтадан не өтеді? Ауа өтеді. Демек, оған оттегі керек, өну үшін, демек, оттегі жеткілікті болды, бұл өнеді. Біріншісінде. Екіншісінде өнбейді. Себебі су ол оттегін өткізбегендіктен ондағы тұқым өнбейді. Себебі судың ортасына жатса, оған қажетті оттегі жетпейді. Себебі осы. Демек, өзгерісті білдік, өнбеу, және оның себебі оттегі жетуі және жетіспеуі.